Нұр Отанның кезектен тыс съезіне қоғамымызға рухани серпіліс беретін батыл шешімдер қабылданады және идеологиялық тұғырнама нақтылауға байланысты мазмұнды талқылау болады. Партияның алдағы форумына Жамбыл облысынан баратын делегаттар Астанаға осындай үкілі үмітпен аттанбақшы. Олардың қатарында зиялы қауым өкілдері, еңбегімен елге сыйлы болған көптеген азаматтар бар. Қаламымен ел үшін қарымды іс сындырып келе жатқан Арғынбай Бекбосын Нұр Отан партиясының алғашқы мүшелерінің бірі. Партияның тұңғыш съезінде саяси кеңестің мүшесі де болған. Содан бері саяси ұйымның қолға алған барша тірлігіне белсене атсалысып келеді. Өзі делегат ретінде қатысқалы отырған алдағы съез қоғамдағы келісім, ұлттық құндылықтар мен дәстүр беріктігін, бірлігімізді жаңа белеске бастайтын жиын боларына сенімді. Мына жаһандану заманында ұлттың толық келбетін қалыптастыру жөнінде не істеу керек? Партия осы секілді де ұлы міндетті өзінің мойнына алғалы отыр. Бұл жалпы ата бабалар рухы алдындағы, келер ұрпақтар алдындағы партияның парызы да деуге болады. Жамбыл облысында 80 мыңнан астам азамат Нұр Отан партиясына мүше, 401 бастаушы ұйым жұмыс істейді. Партия белсенділері саяси жұмыстармен бірге өңірдің дамуына да қалғадырынша үлес қосып жүр. Социально ориентированное государство. Мемлекеттің тұрақты дамуының бірден бір кепілі ең алдымен қоғамда мәдени рухани құндылықты қалыптастыру. Партия міне осы бағытта қағида ретінде ұстанып отыр. Бұл әрине менің ойымша даму көкжиегімізді ары қарай кеңейте түсуге айрықша ықпал етеді деп ойлаймын. Келбеті кемел, халқы дәулетті, экономикасы өскелең ел, бірлігі бекем, қоғамы орнықты мемлекет. Партияның бұл жолғы съезі осыған тұғыр болмақ. Бұл Жамбыл жұртшылығының ортақ ойы. Ғани Қалмаханов, Елдар Байділлә, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.